Сәлеметсіздер ме оқушылар, қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбын анықтау үшін келесі суреттерге мұқият қарап, сұраққа жауап беріп көрейік. Бұл суреттер сіздерге нені еске салады? Я, бұл сурет көшпенді өмір салтын еске салады. Ал жалпы көшпенділер деген кімдер? Бұл сұрақтың жауабын бүгінгі сабақтан табатын боламыз. Сонымен сабағымыздың тақырыбы көшпенділер деген кімдер? Бүгінгі сабақта сіздер тірек сөздер, жетекші сұрақтар арқылы негізгі ақпаратты анықтайсыздар. Көшпенділер туралы мәлімет аласыздар. Сабаққа қажет болатын жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Көктеу, жайлау, күздеу, қыстау. Байқасаңыздар, бұл сөздер жылдың төрт мезгілімен байланысты. Бұл көшпенділердің өмір салтына қатысты. Мысалы, көшпенділер көктем кезінде көктеуді мекен еткен. Ал жаз кезінде жайлауда тұрған. Күз мезгілінде күздеуде өмір сүрген, ал қыс мезгілінде қыстауды мекен еткен. Келесі сөзіміз көш. Бір жерден екінші жерге көшкен керуен. Мысалы, алыстан көш көрінді. Арба. Тасымал. Құралы. Мысалы, көшпенділер арбаны пайдаланған. Мал. Төрт түлік үй жануарлары. Суретте төрт түлік үй жануарлары көрсетілді. Сыйыр, қой, жылқы және түйе малы. Мысалы, көшпенділер мал шаруашылығымен айналысты. Жалпы, көшпенділер туралы сөз еткенде біз көш, көшу, көшпенді, көшіп қону сөздерін қатар қолданамыз. Бұл сөздермен біз сіздермен сөз тіркестерін, сөйлемдерді құрап көрейік. Көш, алыстан көш көрінді. Көшу, жайлауға көшу. Көшпенді, көшпенді халық. Көшіп қону. Көшпенділер көшіп қонып жүрді. Көшпенді халық туралы кеңірек мәлімет алу үшін келесі мәтінге назар аударыңыздар. Мен мәтінді оқимын, сіздер мұқият тыңдап отырыңыздар. Көшпенділер деген кімдер? Көшпенділер тұрмыс тіршілігі малмен байланысты, көшіп қонып жүретін халық. Көшпенді халық негізінен мал шаруашылығымен айналысады. Сондықтан әр жыл мезгілінде олар жаңа мекенге көшіп отырған. Көшпенділерде бір жылда төрт мекен болды. Жазда жайлауда, қыста қыстауда, күзде күздеуде, көктемде көктеуде тұрған. Көшкенде заттарын, жүктерін арбаға салып, жаңа мекенге көшкен. Сондықтан оларды көшпенді халық деп атаған. Мәтіндегі жаңа сөздерді анықтай алдыңыздар ма? Жаңа сөздер көшпенділер, мал, жайлау, қыстау, күздеу, көктеу, арба. Қазақ халқы көшпенді халық. Бұл туралы Ілияс Есенберлин көшпенділер трилогиясын жазған. Бұл трилогияда қазақ халқының 5 ғасырлық тарихы қамтылған. Бұл трилогияның негізінде көшпенділер фильмі
түсірілді. Біз сіздермен көшпенді халықтарын тарихы, олардың тұрмысы туралы сөз еттік. Сіздердің ойларыңызша, қазіргі кезде көшпенді халықтар бар ма? Ол туралы білу үшін келесі мәліметтерге назар салыңыздар. Қазіргі кезде Ресей жерінде, Моңғолияда, Тибетте көшпенді халықтар тұрады екен. Солардың бірі Ресей өңірінде өмір сүретін ненец халқы. Өздерінің тілінде ненец сөзі нағыз адам деген мағынаны білдіреді екен. Бұл халық көріп тұрғандарыңыздай, мынандай кішкентай үйшіктерде өмір сүреді. Олар тұрмысында бұғыны жиі пайдаланады. Бұғының әрі тағам, әрі көлік және үйге жабатын жабынды ретінде терісін пайдаланады екен. Бұл халық бұғылармен түрлі сайыстар өткізеді. Қыздар бұғыларды ертеп, әртүрлі жылдамдыққа жарысу сайыстарына қатысады екен. Бұл халық туралы кеңірек мәлімет алу үшін түрлі ақпарат көздеріне жүгінсеңіздер болады. Енді осы айтылған мәліметтер негізінде біз сіздермен қызықты тапсырмаларды орындайық. Бұл тапсырмада сіздер сұрау есімдіктерінің орнына қажетті сөзді қойып, сөйлемдерді оқып шығуларыңыз қажет. Қажетті сөздер арбаға, төрт, көшпенділер. Мысалы, кімдер көшіп қонып жүретін халық? Көшпенділерде бір жылда неше мекен болды? Көшкенде заттарын, жүктерін қайда салған? Біз сіздермен оқыған мәтінді еске түсіріп, тапсырманы орындап көріңіздер. Сұрау есімдіктерін орнына қажетті сөздерді қоя алдыңыздар ма? Ендеше тексерейік. Көшпенділер көшіп қонып жүретін халық. Көшпенділерде бір жылда төрт мекен болды. Олар қандай мекен еді? Естеріңізге түсіріңіздерші. Көктеу, жайлау, күздеу және қыстау. Келесі сөйлем, көшкенде заттарын, жүктерін арбаға салған. Бұл тапсырманы ешбір қиындықсыз орындап шыққандарыңызға сенемін. Келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада сіздер көшпенді халық пен қала адамдарының арасындағы айырмашылықтарды берілген ұяшықтарға жазып шығуларыңыз қажет. Және көшпенді халық пен қала адамдарының арасындағы ортақ ұқсастықтарды берілген ұяшықтарға жазасыздар. Ол үшін сіздер берілген суреттерді пайдалансаңыздар болады. Көшпенді халық пен қала адамдарының арасындағы айырмашылық пен ұқсастықтарды анықтай алдыңыздар ма? Ендеше жауаптарыңызды тексерейік. Көшпенділер ең бірінші қасиеті олардың көшіп қонып жүретіндігі. Көшпенділер үй шаруасын өз қолмен істейді. Олар суын өздері әкеледі, отын өзін жағады, яғни барлық үй шаруасын өз қолмен атқарады. Және көшпенділердің ерекшелігі олар табиғатқа өте жақын келеді. Табиғатта өмір сүреді. Көшпенділер көшіп қонып жүргенде арба пайдаланады. Ал қала адамдары бір жерде өмір сүреді. Олар жайлауға, қыстауға көшпейді. Көп істі техника істейді. Оны сіздер өздеріңіздің үй шаруасында пайдаланатындықтарыңызды білесіздер. Және қала адамдары табиғаттан бір шама алыс. Табиғат аясына біз сирек шығамыз. Және қала адамдары түрлі көлік түрлерін пайдаланады. Мұндағы көп нүктелердің берілуі тегін емес. Сіздердің жауаптарыңыз
өзгеше болу мүмкін. Немесе сіздер бұл жауаптарды басқаша толықтыруларыңызға болады. Ал көшпенділер мен қала адамдарын арасындағы ұқсастық неде? Екеуі де адам. Және екеуі де өмір сүреді. Бұл тапсырма сіздер үшін қызықты болды деп сенемін. Енді біз сіздермен келесі тапсырмаға көшейік. Сабақта білген мәліметтер негізінде кластерді толтырып көріңіздер. Көшпенділерге қандай қасиеттер тән? Олар нені пайдаланады? Қайда өмір сүреді? Осы мәліметтерді мына берілген ұяшықтарға жазып шығуларыңызға болады. Көшпенділерге тән қасиеттерді атай алдыңыздар ма? Ендеше тексерейік. Көшпенділер көшіп қонып жүреді. Сондықтан да оларды көшпенді халық деп атайды. Көшпенділер жазда жайлауға көшеді. Қыста қыстауға көшеді. Және күзде күздеуге көшеді. Көшпенділердің тұрмысы малмен байланысты. Біз сіздермен ненец халқы туралы айтқан кезде, олардың өмірі бұғымен байланысты екенін айтып өттік. Және көшпенділер көшіп қонып жүргенде нені пайдаланушы еді? Ия, арбаны пайдаланады. Жарайсыздар, сіздер де ұяшықтарды тағы да қосымша толықтыруларыңызға болады. Бүгінгі сабақта оқушылар, біз сіздермен тірек сөздер, жетекші сұрақтар арқылы негізгі ақпаратты анықтадық. Және көшпенділер туралы мәлімет алдық. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.